Астанада мектеп оқушылары арасында балалар және ғарыш байқауы мәреге жетті. Байқау космонавтикадағы жетістіктерді насихаттау мен оқушылардың астрономия саласындағы білімін арттыру мақсатында ұйымдастырылған болатын. Оған қала мектептерінен арнайы таңдалып алынған 6 мен 13 жас аралығындағы 31 оқушы қатысып бақ сынады. Сондай-ақ конкурс аясында көрме ұйымдастырылды. Онда баннерлер мен ғарышқа қатысты фотосуреттер қойылды. Қазіргі уақытта байқау тек жас жеткіншектер арасында өтуде, бірақ алдағы уақытта оны тек бастауыш сынып оқушылары ғана емес, жоғарғы сыныптардың арасында да өткізуді жоспарлап отырмыз.